Biyılğı saylaw özündük erekşelikke tolı, äri merekelik sipatı basım boldı. Endi eldegi qazirgi siyasi ekonomikalıq reformalar, adaletti Qazaqstan quru jolındağı özgörüstör ärmen qaray jalgasadı. Orınğının sarkınşağı bola koygan joq, ondaydı körgön joqpız. Sondan bul ädil bolup degenge men öz basım senem. Ärine payızdık korundun karap otursak da 5% astam halktın jañağa түгөл кандидаттарга карсымын деп жооп берүүнүн өзү бизде демократиянын шынайы көрүнүштөрүнүн орнун таба баштаганын көрүп отурмуз. Бул 5%дин өзү 300 миңден астам халык деген сөз бул. Сондуктан өзүнүн өз пикирин ашык айтатын заманга келдик. Халык бир өз ниети менен, бир куудалоо менен немесе тапшырма менен барып жатпагандыгы анык көрүндү. Жалпы белсенди болду деп айтсам болот, өйткөнү эркин түрдө өткөндүк өттү деп эсептегенин өзүндө белсенди болду деп айтар эдим. Әрине, кейбір өңірлер төмен көрсеткіш көрсетіп жатыр, ол да заңды, оны да қабылдауымыз керек. Енді биылғы сайлау Қазақстан үшін тарихи тұрғыдан өте маңызды болды. Өздеріңіз білесіздер, еліміз соңғы бірнеше жылдың ішінде қаншама қиын кезеңдерді басынан өткерді. Бұл әлемдік сахнада да еліміздің жалпы өмірінде де көп қиыншылықтар болды. Бірақ соған қарамастан біз енді алға қарай жоспар жасап келеміз. Сол жоспардың орындалуы жолында бұл саяси үлкен бір маңызды дүние болды. Бір президенттің қолынан ештеңе келмейді. Артынан миллиондап халық қолдаса, және әр қайсымыз үйде отырып алып сынамай, кемшілікті айтып қана қоймай, әр өз жұмысымызда, өз орнымызда тиянақты жұмыс істей білсек, және сол бастамалардың жүзеге асуына қолдау көрсетсек, меніңше Қазақстан жақсы дамиды. Біз осыған үміттіміз, біз осыны күтеміз.